Әке, қойыңыз, болды. Жоқ, қоя алмаймын. Екеуміздің ұрысып жүргенімізге бір апта болды. Сен мені мүлдем тыңдамайтын болыпсың. Ой, балтамды қайтарыңыз. А! А! Не үшін мен оны көтере алмаймын? Өйткені ол маған бағынышты. Оны сыйға тартқан мен. Сондықтан оны бағындыратын да мен. Мен бұны портал арқылы басқа әлемге жіберемін. Әке, қойыңыз. Сен сол жерден өз күшіңді табасың. Мен сонда просто, кәдімгі простой адам болып жүремін ба? Иә. Өйткені сен өзінше простой адам болып жүресің. Өз күшіңді іздеп табасың. Ой. Әке, қойыңызшы. Қоя алмаймын. Қолымдағы сенің балтаң екенін білесің бе? Әке, беріңізші. Бермеймін. Қазір мен оны... Ұлым? Ол бірден жер әлеміне кіріп кетті ме? Ой, жарайды, сол жерден тауып алсын. А! А! Гай! А! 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 Мен қай жерге құладым? Киімім, балтам. Қазір мен балтамды өзіме шақырамын. Бір, екі, үш. Келші. Келмейді ғой мынау. Жарайды, мына жерден тез төбеге жоғары шығып кетейін. Әйтпесе, опа, мынандай зельелерді шығарайын. Ойбай, камера бар еще. Ой, камераға түспеуім керек. Холодильникте не бар екен? Кетші, керек емес. Ай, ай, неге алмайды? Жоқ, жоқ емес. Жарайды, керек емес. Мен тез бұл жерден кетуім керек. Маған балтамды табу керек. Тү. Че-то жаңыл аспаннан бірден көрген сияқты едім ғой. Жарайды, ештеңе көрмеген шығармын. Маған жерге түсу керек бірдеңе қылып. Мен паркурщик емеспін ба? Хопа. Хоп. Хоп, ай. А! Ауырады. Әшейінде құлаған кезде ауырмайтын еді ғой. Мен сондай жай адаммын ба, не? Қап! Маған өзім балтамды табуым керекпін. А, а. Ай, яр. Бір жақсы, адамдар жоқ. Уф. Ой. Ой, бір түн уже, түн. Жарайды. Қоқыс жәшіктің үстіне түсіп кетпейін. Опа. Е, бұл қала ғой айтпақшы. Бұлай жүруге болмайды. Штраф салады. Менде ақшам да жоқ. Жейтін тамақ та жоқ. Қалай күн көремін? Әкем мені лақтырып тастаған е сол жерге. Ай, Марвел достарым. Темір адамды қалай табамын? Опа, жер салынып жатыр ма мына жерде? Жер деп қойғанда. Жарайды. Мен табуым керекпін. Ай, балтамды табуым керекпін. Шақырсам келмейді. Да. Жаңыл қайсы ненің үстіне, қай үйдің үстіне құладым? А, ол мейрамхана ма? Қандай ол? Дәмхана ма, сондай болды ғой әйтеуір. А, міне. Мынаға құлаппын. Жарайды. Уф. Ай, балтамды тауып қалармын. Қазір барлық адам үйінде жатыр ұйықтап. Ертеңге дейін жүр, айбалтамды таппасам, бұл жерден кетіп қалу керек маған. Ай. Қай жерде енді ол? Достар, арна тіркел, лайк басып кетіңіздер. А, тоқтаңыздар. Әкем айбалтаны жерге лақтырамын деді. Ол камераларға түсу керек. Демек, оны осы үйдің бір телевизорлерінде жаңалыққа шығармай ма? А, иә, давай есік көрейік, любой бір үйде. Мысалы, мына үй. Есік ашылмайды. Есік ашылмайды. Жарайды. Есік. Соңғы жаңалықтар. Осы саябақ жақта балалар ойнайтын саябақ жағында бір балта аспаннан құлады. Оны адамдар көтерсе де тарта алмады. Ол таңертең түсті. Және оның артынан бір адамға ұқсас біреу түсті. Бірақ оның қайда түскені белгісіз. Осы жаңалықтардан алыстамаңыз. Біз келесі видеода жалғастырамыз. Осы балалар ойнайтын алаң қайда деді ма? Потом ол мен айтты ғой, аспаннан адамнан ұқсап құлады деп. Мен кешкі жақындар құладым. Түнгі жақындар почти. Ол менен бірінші азанда құлаған. Бірақ мен әкемнен бірінші киімдерім сияқты қалып кетті ғой. Киімдерім сияқты қалып, әкемнен бірінші кетіп қалдым ғой. Телепортқа. Әкем балтамды менен кейін лақтырды. Қалай сонда? Әлде балтаның жылдамдығы ма екен? Жарайды, мен оны ертең дейін іздеп табуым керекпін. Қай жерде болдым? О, сандық. Что за сандық? Не бар екен ішінде? Что за карталар? Жарайды, алып қалайық. Алып қарайық. Қандай-қандай документтер мыналар? Бәрі бірдей ма екен? Көрейік. Опа, мына карта. Мынау, чё-то, чё-то, тоқта, тоқта. Мен қазір мына жерде тұрмын. Мынау менің алаңға табуға көмектесетін жер. Походу, ол балалар ойнайтын деді. Бірақ бұл балалар ойнайтынға ұқсамайды. Жоқ, бұл тоже сондай. Жоқ. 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 Бұл жер емес. Бұларды алып қояйық. Керек болып қалар. Мына карта менің балтамды табуға көмектеседі. Көмектесуі анық. Екеуі қалды ма? Жарайды. Мынадан бассақ. Бұл жерде жоқ. Жоқ. Походу жоқ. Бұл сыртқы жақ. Стадион. Неге барлық жер стадион түсірілген? Көп жерде стадион, бір жерде көп түсіріліпті. Жарайды. Соңғы екеуін қарайық. Жоқ, қой қап. Жарайды. Мыналарды алып қояйын. Походу, ол карта мыналардың ішінде болу керек осы жерлерде. Мына жерде қарайын. Тоқта. Мынау сыртқы жақ болса, мынау ішкі жақты қай. Анандай болса, мына жерге қарай жүре беру керек па? Жолдың шетімен жүрейін. Жарайды, жүре берейік. Мынаны алып қояйық. Ух. Қиылысқа келеміз. Келдік. Бәрі көліктер жоқ қой. Сосын қайда? Мұнда. Уху. Мына здание. Қап, ана стадионға барып көрейін, мүмкін ол стадионға құлаған шығар. Жарайды, жақсылап қарайын. Видео ұзақ болып кететін болды ғой. Онда достар, мына айбалтама жақындаған кезде видеоны жалғастыратын боламын. Ей, сен не істеп жүрсің? Адам, адам. А, мен жай әшейін жүргем. Я, күзет жүр достар ана жерде. Жарайды. Жүре берейік. Маған стадион керек. Ағайдан сұрамай ақ қояйын, карта бар ғой менде. А, ол ана жерде ма не? Қабая. Жарайды. Бүйтіп бара берейін анда. Ой, мына қаланың айналары немене бөлек, көзге көрінбейді. Бетім. Жарайды, мына мен жеткен соң жалғастырам. Не деген көлік пробкалар болып жатыр. Ей, жүрсеңдерші, ей, жүрсеңдерші, жасыл жанып тұр ғой. Ой, көліктер пробка болып тұр ғой мына жақта, жарайды. Аха, келе жатырмын, келе жатырмын, келе жатырмын. О. Чё, балта? А, ай, ай, а! Уф. Сабыр, мен жаған адаммын. А, ауыртатын есіме шығып кетті. Жарайды, достар. Мен айбалтам, мына отқа тисем де өртенемін сонда. Жарайды, жайлап мінейік. Опа. Опа, ой. А. Қалай мінсем болады үстіне? Опа. Оп, оп. Мына кнопканы да басып. А. Опа. Опа. Ай, бір. Мынаның үстіне қалай мінемін? Айбалтам үстінде жатыр. Қазір адамдар келіп қалмай тұрған кезде міну керек. А, а. Зорға міндім ғой. Уф. Өш, от. Өшпейді ғой бұл. Қысқа. Жаңбыр жауып тұрса да өшпейді. Опа. Дай, рычаг кішкене былай не қылып тұрсың. Уф. Өшір. Опа, о, өшті. Дай, балта. А! Давай, тарт. Тарт. Опа. Құлата алған сияқтымын. Жылжып кетті ғой. Жарайды. Тарт, давай, тарт. Тарт. Давай. Тарт. Достар, егер осының екінші бөлім шыққан қалсаңыздар, 100 лайктан кейін шығаратын боламын. Мен мына жерде жаттап алдым. Картаға да сақтап алдым, қай жер екенін біліп алдым уже. Қазір картаға сақтап алайық. Опа, все. Сақтап алдым картаны. Қай жер екені белгілі. Бұны адамдар да шығара алмайды. Анау басыма құламай тұрған кетейін. Жарайды, достар, осының екінші бөлім шыққан қалсаңыздар, 100 лайктан кейін шығаратын боламын. Мен мына жерден бірден қылып шығуым керекпін енді. Оп, ай. Жарайды, бірден қылып шығармын. Мына жерге мінуге болады аяқ қойып. Опа.